Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Жанерке. Бүгін қазан самса жасаймыз. Өте оңай және тандыр самсадан еш жері кем емес, өте дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен самсаның қамырын илеп алайық. Өлшеніп алған ұнымызға 1 шай қасық тұз қосып жақсылап араластырып аламыз. Кейін 1 жұмыртқа қосамыз. Және 70% уксустан 5 тамшыдай қосасыз. Егерде сізде 9% уксус бар болса, 1 шайны ложка қосасыздар. Кейін суымызды құйып, жақсылап қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін пакетке немесе ыдыстың қақпағы жабылатын ыдысқа салып, бөлме температурасына 20 минутқа қойып қоямыз. Ал енді демалған қамырымызды 2 бөлікке бөліп, үлкен суала қылып жайып аламыз. Ал енді еріп тұрған сары майымызды қамырдың бетіне жұқалап жағып шығамыз. Қамырымызды дәл осылай орап шығамыз. Кейін екінші зуаламызды жайып, ортасына сары май жағып, самсамызды бір-біріне біріктіріп, орап шығамыз. Қамырымызды пакетке салып, тоңазытқышқа 20 минутқа қоя тұрамыз. Ал оған дейін салмасын дайындайық. Етімізді майдалап турап аламыз. Және құйрық майды да дәл солай майдалап турап аламыз. Келесі бізде пиязды да майдалап турап қосамыз. Қаншалықты пиязы көп болса, соншалықты самсалар дәмдірек болады. Ал енді салмамызға тұз қосамыз. 1 шай қасықтай тұз, аз мөлшерде қара бұрыш және кішкене су қосамыз. Өзіңізге ұнайтын тұздықтарды қоссаңыз болады, ол жағы өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Кейін барлығын мұжғылап, араластырып аламыз. Ал енді біздің қамырымыз дайын болып қалды. Арасына жағылған сары майымыз сәл салқындаса болды. Біздің самсаларымыз өте қатпарлы болды. Енді барлығын үлкен бөлікке бөліп аламыз. Самсамызды дөңгелектеп жайып алып, ішіне салмасын салып, бүгіп шығамыз. Салмамызды салып, дәл видеодағыдай самсаны бүріп, дөңгелектеп бүгіп шығамыз. Бізде дөп дөңгелек самсалар шығады. Жұмыртқамызды ақуыз бен сарыуызын бөліп аламыз. Ал енді қазанымызды толық ысытатын боламыз. Қазан ыстық болуы керек. Енді самсаларымызды қазанға орналастыратын боламыз. Ал енді самсаны ақуызға батырып аламыз. Бүгілген жағын ақуызға барлық жеріне жететіндей батырып аламыз. Кейін қызып тұрған қазанға жабыстырып 2-3 секундтай ұстап тұрамыз. Біздің қазан ыстық болып, бір-біріне тез жабысады. Және басқа самсалардың араларын ашып қойыңыздар. Піскен кезде самсаның көлемі ұлғаятын болады. Сол себептен бір-біріне жабысып қалмас үшін орын қалдырып қойыңыздар. Ал енді алып қалған сарыуызымызды кесечканың көмегімен самсалардың бетіне жағып шығамыз. Әсеміне қарай бетіне күнжіт сеуіп шығамыз. Ал енді қазанның қақпағын жауып, 40 минутта ең баяу оттан сәл жоғары қоямыз. Яғни не қатты емес, не қатты жай қоймаймыз газды. Дәл солай 40 минутта пісіреміз. Және 10 минут сайын қазанның қақпағын ашып, буын шығарамыз. 3-4 мәрте қайталаймыз. Міне менде 40 минуттай уақыт өтті. Енді самсаның бетін бөлек пісіріп аламыз. Дәл сол қазанды газға төңкеріп қоямыз. Кейін самсаның бетін қызартып пісіріп аламыз. 20-25 минутта пісіп шығады. Қарап тұрыңыздар, күйіп кетпесін. Және самсалар қазаннан тез әрі оңай алынады, жабысып қалмайды.
Міне біздің қазан самсаларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, дәмі деген керемет болып шығады. Жасап көріңіздер. Ұнаса лайк қойып, комментарий жазып, ең бастысы менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Басқа да қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздермен болған Жанерге видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.